Темірлан тасжолы мен Мангелдин көшесі қиылысындағы жер үсті өткелінде жұмыс жанданды. Сағызша созылған нысандағы құрылысты жауаптылар ақпан айында бітіріп, нысанды көктемге дейін пайдалануға тапсырамыз деп жоспарлап отыр. Бұл құрылысшылардың нешінші уәдесі екенін тұрғындар да айта алмас. Қазір жер үсті өткелінің құрастырмалы темірлері үш жақтан орнатылған сатылар да қапталуы тиіс. Жарықтандыру жүйесі де қарастырылған. Біз электрсван алған едік, міне соңғысын қойып өткізіп отыр. Шымкент қаласының автомобиль жолдары және жолаушылар көлігі басқармасының басшысы Абай Тұрхановтың айтуынша, жер үсті өткелінің құрылысына бөлінген 217 миллион теңгенің 210 миллионы игерілген. Тағы да қосымша қаражат қажет. Екі аптада біз толығымен аяқтайтын боламыз. Пайдалануға болады, эскалатормен. Лифт үш жақтаманынан уже лифт орнатылды, эскалатор. Мекемелерден прайс-листер алдырып отырмыз. Ол енді біздің өз әр мекемеден Samsung деген бар, Хайван деген бар. Сонымен жергілікті даже Алматыдан шығатын бір нелер эскалаторлар бар екен. Солардың қазір прайс-листерді алдырып отырмыз. Енді шамамен бізде бұны 70 пен 80 миллион ортасында болып тұр. Үш жақтамағы толығымен сол эскалатордың бәрін. Мамандар келіп, зерттеп, тағы қосымша келесі сессияда ұсынатын болатын шығармыз. Қолдаса қоямыз. Қазір нысанның негізгі жұмыстары аяқталды дейді басшы. Биыл Шымкент ТМД елдерінің мәдени астанасы ретінде қонақ күтеді. Сондықтан да шаһардың негізгі күре тамыры Темірлан тасжолындағы жер үсті өткелін тез арада тапсыруға тырысамыз дейді жауаптылар. Шынар Оразова, Дабран Абдиев, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.